Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін сіздермен өтетін тақырыбымыз ағылшын тіліндегі relative clauses, яғни қатыстық сөйлемдер. Оларға who, which, where, when, whose міне осылар жатады. Яғни кім, қайсы, қайда, қашан, кімдікі деген сияқты. Яғни бұлардың сөйлемдегі міндеті екі сөйлемді бір-бірімен нүктесіз байланыстыру. Яғни бірінші сөйлем берілсе, оған екінші сөйлемде қосымша мәлімет беріледі. Мысалға, that's the woman, мысалға мына бір әйел адам, қандай? Who bought my house? Менің үйімді сатып алған әйел адам. Мына екі сөйлем болсақ та болады, мысалға, мына жерде. Who, және де she bought my house. Екі сөйлем негізінде бұл. Ал осыны біріктіре жіберу үшін біз who деген relative clause қолдандық. Неге who? Өйткені woman деген, яғни мына жерде ереже тұр ғой. Subject or object pronoun for people. Яғни бастауыш немесе күрделі толықтауыш ол адам болса. Бұл жерде бастауышымыз адам. Кім адам? Демек оған who-ды қойдық. She bought my house. Екіншісіне ол менің үйімді сатып алған деп мәліметті беріп жатырмыз. Бұл адамға қатысты қолданылады. Адамға қатысты. Егерде бастаушымыз немесе күрделі толықтаушымыз жануар болатын болса, зат болатын болса, онда біз which-ті қолданамыз. Затқа байланысты. Мысалға, the horse which Mary was riding is very friendly and beautiful. Мери шауып келе жатқан ат сондай жайдарлы болатын және әдемі болатын дейді. Яғни ақпаратты қосымша міне бірінші сөйлемде атты айтты ғой. Ат бізде мәліметті Меридің шауып келе жатқан аты сондай жайдарлы болатын дейді. Және әдемі болатын дейді. Мәліметті атқа беріп жатырмыз. Ат бізде ол жануарға жатады. Демек, the horse, ат. Не ол? Әйел адам. Кім деген сұраққа жауап береді ғой. Демек, онда which-ті қолданамыз. That деп екеуіне де қолдана берсек болады. Which пен who-дің орнына ауыстырма альтернатива ретінде that-ті қолданып кетсек болады. Refers to a place. Орынға қатысты ұсынатын кезімізде, онда where. Мекенге байланысты. Where-ні қолданамыз. Мысалға, we found the wood. Біз ағаштарды таптық. Қайдан? Where? Қайдан? Яғни, бұрын мен барған жерден. Қайдан таптым? Мен бұрын барған жерден. Қайдан? Мен бұрын барған жерден. Орынға байланысты. Келесі. When. When деген қашан деген мағына береді. Refers to a time expression. Уақытқа қатысты. Уақытқа байланысты қолданады. Мысалға, I will never forget the day. Мен сол бір күнді ұмытпаймын ешқашан дейді. Қандай күн? When I graduated. Мен марапатталған күнді. Мысалға, сол бір күнді ұмытпаймын. Қай күнді ұмытпаймын? Қай күнді? Сол бір мен марапатталған күнді ұмытпаймын деп екіншісіне осы датаға толық мәлімет беріп жатыр. Мына датаға мәліметті беріп жатыр. Дата болса, уақыт болса, әрине біз when деген relative clauses-ті қолданамыз. Уақытқа байланысты. Whose дегеніміз ол міне ереже бойынша. Possessions for people. Possessions деген бір иелік ету. Яғни whose дегеніміз, яғни кімдікі деген мағына ғой, иемденуге байланысты қолданылады. Ол адамға байланысты, немесе жануарға, затқа байланысты қолданылады. Мысалға, the mother whose child is missing is very sad. Яғни, баласын жоғалтып алған ана, қандай болады дейді. Яғни, баласын жоғалтып алған ана сондай мұңды болады дейді. Балаға иелік етіп отырған ана, whose қолдандық. Келесі осы. Ең жиі қолданатын who, which, where. Мына осыларға қатысты тағы да қосымша
бір мәлімет беріп кетсем. That's the man, мысалға. Мынау бір ер адам. Who saved my life? Мен who'ды қолдандым. Relative clause. Өйткені ер адам кім деген сұраққа жауап береді. Ер адам кім деген сұраққа жауап береді. Saved my life. Сол ер адам туралы екіншісіне мәліметтер беріп жатыр. Ол менің өмірім сақтап қалған ер адам деп таныстырып жатыр оны мысалы. Келесінде. He has a car. Оның машинесі бар. Which'ті қолдандық бұл жерде. Which'ті қолдандық. Неге? Өйткені ол машине туралы информация беріп жатыр. Машинеге информация беріп жатырмыз. Машине ол не деген сұраққа жауап береді. Мысалы, мына машине. Аудармасы. He has a car which costs a fortune. Қымбат баға тұратын машинесі бар оның. Яғни машинесі туралы мәліметтерді беріп жатырмыз. Не деп қоямыз? Не деген сұраққа жауап берсе, which'ті қолданамыз. Relative clause. That деп бағана айтқандай, екеуіне де қолдана берсе болады. Орын ауыстыру ретінде. Where'ні біз қолданамыз мекенге байланысты. Мысалға, that's the place. Мынау бір орын дейді. Сондай бір жер. Where I met my husband. Яғни менің жұбайымды кездестірген орын деп айтады. Мынау менің жұбайымды кездестірген орын ғой деп айтып жатырмыз. Яғни мекенге байланысты болса, бағана ереже бойынша where'ні қолданамыз. Бірінші сөйлем айтылды, міне. Бастауыш, міне. Ал екінші сөйлемде соған мәліметті айтып тұр. I met my husband. Яғни сол жерде мен жұбайымды кездестірдім. Орынға байланысты болса, where'ні қолданамыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды, оқушылар. Сабақта түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Лайк басып, тіркеліп, қолдап отырыңыздар. Және де мынау беттегі үй жұмыстарын орындап, біздің жекемізге жіберуді ұмытпаңыздар. Хош, сау болыңыздар.